Қазақтың би-бишігінің қозғалысы мен дене қимылы арқылы көркем образды бейнелейтін ұлттық сахна өнері. Ол ерте заманнан қалыптасқан халқымыздың аса баяуыз әдебиетімен, ән күйлерімен, дәстүрлі тұрмыс салтымен біте қайнасып келе жатқан ел мұрасы болып табылады. Өзге мемлекетте жүрсе де, талантымен топ жарып ұлттық өнерді дәріптеп жүрген қандастарымыз да баршылық. Солардың бірі Айнұр Мәлік шоуданнан шыққан талантты тоғыстырған. Ол бүгінде Арнал атты өнер студиясын құрып жастардың қазақ би өнеріне болып келеді. Айнұр Мәлік Қытайдың Шыңжаң өнер институтын, Пекин ұлттар университетін тәмамдап, жоғары дәрежелі биші деген атақты алған. 2015 жылы өткен ұлттар арасындағы дәстүрлі би байқауында Қазақтың қара жорға биін билеп, алтын медальді иемденген. Міне осындай атаққа қол жеткізген өнерлі қандасымыз 3 жылдың ішінде Шу өңірінің талантты жастарын да абырой биігіне көтер алды. Сонымен қатар арт спорт жобасының арқасында қазір 100-ге тарта талантты шулық өрендер осы азаматтың қол астында тәрбиеленуде. Осы балапандарға өнерімді, қазақ би өнерін үйретіп келемін. Арнал би студиясы 2021 жылы ашылған, биыл 3-ші жыл. Осы 3 жыл барысында көптеген жетістіктерге жеттік. Республикалық, халықаралық байқауларда бас жүлде бірінші орын алып келеміз. Мемлекеттік бағдарлама бойынша, арт спорт бойынша оқушыларды тегін тәрбиелейміз. Күні кеше Шу аудандық мәдениет үйінде «Би менің өнерім» атты іс-шара өтті. Бұл шығармашылық кештің мақсаты – балалардың жеке қасиеттерін дамыту, қазақ билерін нақышына келтіре билеуді үйрету. Шара соңында жас өнерпаздар алғыс хаттармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Еркін Диана Мардан қызына алғыс білдіреміз. Менің қызыма да осындай марапат алғыс хаттарын беріп, алғысын білдіріп отыр. Осының бәрі Айнұр қызымыздың еңбегі және осында қазір шапқылап жүрген әрбір қыздың артында бірнеше ата-анасы шапқылап жүр. Сол ата-аналарының өздерін ұрпағына деген жауапкершілігі, осы қолдауы. Би өнерін дамыту мақсатында осымен екінші рет ұйымдастырылып отырған кештер легі алдағы уақытта да дәстүрлі түрде жалғасын табатын болады. Ардақ Сапибулла, Жұмахан Төлеуұлы, Айқын Ақпарат, Шу ауданынан.